Солтүстік Қазақстан облысында жең ұшынан жалғасқан жемқорлық жойылмай тұр. Бюджеттің қаржысын жымқыру, мемлекеттік мүлікті пайдалану, пара беру мен пара алу бар. Қылмыстар осылай жалғаса береді. Екі жеп биге шығуды көздеген тұлғалардың заңсыз әрекетін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаменті басшылығынан өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында өткен брифингіде естідік. Жемқорлық жайлаған сала тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы. Алысқа бармай-ақ өзіміздің қалалық әкімдікті мысалға алайық. Мұнда мыңнан аса жалдамалы пәтер жалдап кезекте тұрған біреудің босағасын паналаған жандарға емес, бөгде адамдарға беріліпті. Жағасұтар жайтқа бұрынғы пысықай қызметкерлердің қатысы бар көрінеді. Мысалы, былтыр жұмыс істеген адамдар биыл жұмыс істемейді. Сол себепті жаңа құжаттардың бір жарымға жуық құжатты пәтерлердің құжаттары жоқ. Оны басшылық білмейді, мысалы. Ол адамдар пәтерлерде кім тұрып жатқанын да білмейді. Ол пәтерлерге не келісім шарттар жасалмаған. Біз арасында іріктеу, тергеу, тексерулер жүргіздік, іріктеп, департамент полицияның қатысуымен бірге, участковыйлармен бірге өткіздік. Ол пәтерлерде келісім шарт жасалмаған, немесе ол пәтерлер берілмеген азаматтардың тұрып жатқандары анықталды. Тексеріс жалғасады. Соның қорытындысы бойынша ұстағанның қолында тістегеннің аузында кеткен пәтер кілттері кезектегі адамдарға берілмек. Келесі мәселе көшелерге қиыршық тастың төселуі. Шаруа айтарлықтай құжатты тексерісті талап етпейді. Оның үстіне төсеген әлгі дүние көктем, күзде, нөсер жаңбырда басылады. Бірнеше айда жермен жексен болуы да мүмкін. Біреулер үшін бұл тиімді. Олар мемлекеттен миллиондап қаржы алып, үйреншікті істеріне көшеді. Статистикаға сүйенсек, соңғы 3 жылда қалалық әкімдік жолдарға тас төсеуге бақандай 5 миллиард теңгеде жұмсапты. Мұның алдын алу үшін антикор жергілікті билікке ұсыныс білдірген. Бұрын бар енді біз ұрланды деп айта алмаймыз. Себебі оны қайта тексеру мәселесі ол басқа мәселе. Ал қазір біз біздің ұсынысымыздан кейін бұл жолдарды қиыршық тас төсеуден асфальттауға көштік. Осы акимат асфальт жасау жұмыстарын жүргізеді. Биылғы жылға 4 миллиард теңгеге жуық ақша бөлінді. Осы Петропавл қаласындағы 17 көшеге асфальт салынатын болады. Ауыл шаруашылығы мемлекеттік сатып алу, тариф қалыптастыру кәсіпкерлердің құқығын қорғау. Аталғандардың барлығында сыбайлас жемқорлық тәуекелдері жоғары. Оларды болдырмау үшін бейінді департамент жауапты органдарға бір қатар ұсыныс жолдапты. Нәтижесінде мемлекетке түсетін салмақ жеңілдеген, іскер адамдарға жол ашылған. Брифинг барысында журналистер белсенділік танытты. Қойылған сауалдардың бірі пара алу күдігіне ілінген қалалық мәдениет үйінің директорына қатысты болды. Жақында осы салаға жауапты бөлім басшысы жұмыстан кеткен. Екі жайттың бір-біріне қатысы бар ма? Бүгінгі күні ол кісі қамауға алынған. Тергеу әлі жүріп жатыр. Бірақ жаңа қазір айтатын мәселелер жоқ. Себебі қылмыстық процессуалдық кодексінің 201-ші бабына сәйкес ол ақпарат әлі жария етілмейді. Егер тергеу аяқталуына жақындаған кезде қосымша ақпарат болса, біз тағы қосымша беретін боламыз. Ал бөлім басшысының кетуіне байланысты, ол бұл қылмыстық іске байланысты деп айта алмаймын. Жүздесуде спикерлерге тағы алдағы сайлауға, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына қатысты сұрақтар қойылды. Байболат Бектемірұлы, Азамат Баймұқан, МТРК.